Өте дәмді, нәзік американдық мега шоколадты печеньелер. Баршаңызға қайырлы күн, сіздермен бірге Үміт Амангелді. Бүгін өте мега дәмді шоколадты американдық печеньені бірге дайындайтын боламыз. Оригинал рецептін сәл өзгерттім. Бірақ сіздерге ұнайды деген үміттемін. Видеоны соңына дейін қарап, каналыма тіркеліп лайк басып кетулеріңізді сұраймын. Ол сіздер үшін қиын емес деп ойлаймын, ал мен үшін ол өте маңызды. Құрметті достар, тағы да ұсыныстарыңыз немесе кеңестеріңіз болса, міндетті түрде астында комментарий қалдырып кетіңіздер. Ол міндетті түрде ескерілетін болады. Ал ендеше кеттік. Ол үшін бізге ұн, какао, сары май, шоколад, бал, жұмыртқа, қант, разрыхитель қажет. Майымызға қантымызды, балымызды, жұмыртқамызды салып, жақсылап араластырып аламыз. Бұл массамызға құрғақ заттарымызды саламыз. Соған ұнды, какаоны, разрыхительді және шым тұзды салып, електен өткізе отырып, жұмсақ қамыр илейміз. Қамырымыз осындай қолға өте жабыспақ болып шығады. Сондықтан қасымызға су ала отырып, осындай қасықпен, домалақ, шарикпен печеньелер жасаймыз. Және де пешімізді алдын ала 180 градусқа қыздырып қоямыз. Алдын ала қызып тұрған пешімізге 10 минутқа пісіріп аламыз. Және үйдегі бар заттармен әсемдейміз. Ол менде балалардан қалған маршмеллоу және жаңғақ болатын. Тағы да 3-5 минутқа пешке қайта саламыз. Осымен печеньеміз дайын. Балаларға өте ұнайды, өте дәмді. Міндетті түрде жасап көріңіздер, достар. Кеңес берем. Назарларыңызға үлкен рахмет. Сау болыңыздар.